Армысыздар ақтөбеліктер, қала қонақтары, құрметті жаңа таң бағдарламасының тұрақты көрермендері. Баршаңызға қайырлы таң. Әрбір арайлап атқан жаңа таң, әр шаңыраққа құт береке алып келсін деген тілекпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Өмірімізде жақсы жаңалықтар көп болсын. Біз сіздермен біргеміз. Әрине, өздеріңізбен бірге бағдарлама жүргізушісі мен Ақбота Мұхамбетәлі. Бүгін 9-шы қыркүйек, дүйсенбі, естімеген елде көп деген. Бүгін кейбір мемлекеттерде тырналар күнін атап өтеді екен. Кәдімгі тырналар. Әрине, қазақ әндерінде де тырналар туралы әндер баршылық. Күзде тізбек тізіліп, қаңғылдап, алыс сапарға аттанып, туып өскен жерін қимай, ұшып бара жатқан құстар жайлы өлең жазған ақындар аз емес. Дегенмен біздің елде тырналар күні аталып өтілмейді, бірақ бүгін халықаралық тырналар күні бұл сұлу құстардың алғашқы буыны динозаврлар кезінде пайда болыпты. Демек, жер бетінде алғаш тіршілік иелері пайда болған кезде де тырналар болған деген сөз. Тырналардың тарихи отаны солтүстік Америка болып саналады.
сонау басқа құрлықтан олар көктемде біздің елге ұшып келіп, осылай күз түсе қайтып жатады. Америкада пайда болған тырналар кейіннен Азияға және Австрияға таралады. Бүгінгі таңда тырналарды көбейту жұмыстары Антарктида мен оңтүстік Америкадан бөлек аймақтардың бәрінде жүріп жатыр. Олар шамамен осы күні жылы жаққа ұшып кететін болғандықтан мереке болып белгіленген. Бұл күнді атап өту арқылы жастарды, балаларды табиғатты аялауға шақырамыз. Құс екеш, құста еңбекқорлықты үйрететін сияқты адамға. Айлап қанаттары талып, көктемді қанаттарына қондырып келіп, күзде жылы жаққа ұшып кететін құстары қамқорлық жасау арқылы қоғам болашақ ұрпаққа адамгершілік үлгілерін көрсетеді. Иә, мереке де артық етпейді, тырналар күні болса да мерекенің аты мереке. Жалпы астролог мамандар осы қыркүйек айы эмоцияға толы, позитивті ай деп жатыр екен, ал дәл қазір біздің тұрақты жұлдыз жорамал айдарына да кезек беретін уақыт жетті. Бүгін қарызыңызды өтейтін күн. Бұл қаржылық жағдайыңызды жақсартады. Аз сөйлесіп, көп жұмыс жасауыңыз керек. Ар ұжданыңызды жуа алмайтын нәрсені жасамаңыз. Торпақ. Адамдар көп болатын жерде демалыңыз. Дәл бүгін сізге осы керек. Күтпеген жағдайлар пайда болуы мүмкін. Егіздер. Жағдайға шығармашылықпен қарап, қиялыңызды іске қосыңыз. Сонда шешім сіздің басыңызға өздігінен келеді. Бүгін бәрі сіздің қолыңызда жанып кетеді. Ең бастысы артықты кетіріп алмау. Шаян. Күмәнді өзгерістердің жиелі бүгін шаяндарға жетеді. Өздерінің бұрынғы махаббат қарым-қатынастарын еске түсіргенде қайғыруы мүмкін. Арыстан. Егер біреу сізге агрессия көрсететін болса, оған жауап қайтармауға тырысыңыз. Ата-анаңызға қоңырау шалыңыз, жақындарыңызбен бірге болыңыз. Бикеш. Ертең жаңа күн жаңа табыс әкеледі. Жылтыраған заттың бәрі бірдей алтын емес екенін ұмытпаңыз. Ешкімді аңдауға тырыспаңыз. Ол нәрсе сізге жақсылық әкелмейді. Таразы. Сізді барлық мәселелерде сәттілік сүйемелдейді. Балалармен қарым-қатынас жасауға қолайлы күн. Кез келген кеңесті тыңдамаңыз. Олар шыншылықтан болмауы мүмкін. Сары шаян. Өзіңіздің күшіңізді жинап, бір нәрсені өзгертуді бастаңыз. Себебі мақсат қойған кезде ғана қолыңыздан барлық келетін болады. Мерген. Келісім шарт жасаудан қорықпаңыз. Бүгін жұлдыздар сізге пайда мен қауіпсіздікке кепілдік береді. Бүгінгі ұран жұмыс жаса, жұмыс жаса және қайтадан жұмыс жаса демек, демалыс туралы уақытша ұмытуға болады. Тауышқа. Біреумен кездесуге тура келсе сыпайы болыңыз. Егер сізге ұсыныс түссе, бірден жауап бермеңіз. Мұқият ойлануыңыз керек. Қарсы жыныстың ұсыныстарын қабылдамаңыз. Суқиғыш. Достардың ортасында демалу дәл бүгін суқиғышқа қажет. Бүгін өзіңіздің рухани дамуыңызға уақыт табуға тырысыңыз. Балықтар. Бүгін жасай алатын нәрсені ертеңге қалдырмаңыз. Содан кейін таза арыждан ұйықтай аласыз. Комедия жанрындағы фильмді көріңіз. Миыңыз біраз демалсын. Ануар сауда желілерінде үздіксіз жеңілдіктер маусымы жарияланып тұратын өздеріңіз білесіздер. Енді осы Ануар сауда желілерінде 13 қыркүйекке дейін атап айтқанда Ануар гипермаркеттері мен Алтын Орда 2 шағын ауданындағы супермаркеттерінде бір қатар жеңілдіктер ұсынылып отыр. Енді Хрутко қытырлақтары 39% жеңілдікпен 589 теңге тұрады. Ал барлық қыз-келіншектерге ұнайтын магний қоспасы 116 теңгеден сатылып жатыр. Шаруашылық заттарына да бір шама жеңілдіктер қойылыпты. Мәселен, 100 граммдық Aquafresh түс пастасы бұрынғыдай 668 теңге емес, қазір 467 теңге тұрады. Тағы да қайталап өткім келеді, бұл көрсетілген бағалар Нокин көшесі 34Б, Алтын Орда 100Д, Мұстафа Шоқай көшесі 8, Алтын Орда 50В мекен жайларында орналасқан Ануар сауда желілерінде супермаркеттер мен гипермаркеттері үшін белгіленіп отыр. Анвар сауда желісінде ең үздік баға. Осы аптада ең үздік бағамен 500 граммдық синергетик, балаларға арналған гель, сусабын және сұйық сабындары 40% жеңілдікпен. Небәрі 1389 теңге. Анвармен әрқашан тиімді сауда. Толығырақ anvar.kz сайтында. Үйі бардың күйі бар демекші, біздің бағдарламаның серіктесі бұл маусымда да K7 құрылыс компаниясы екенін тағы бір мәрте естеріңізге сала өтейік. Қазіргі кезде компания өз жұмысын жалғастырып жатқан жайы бар, себебі құрылыс компаниясына қаражат құйып, өздерінің жаңа баспанасын күтіп отырған ақтөбеліктер қаншама.
Компания салып жатқан Әлия тұрғын үй кешенінен баспана алу үшін жүздеген адам кезек күтуде. Батыс 2 ауданында салынып жатқан тұрғын үй кешенінен баспана алуға сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін K7 құрылыс холдингінің кеңсесіне қоңырау шалуға болады. Байланыс телефоны 8747-207-0404. Құрылыс холдингінің кеңсесі Ғазиза Жұбанова көшесі 13-ті мекен жайында орналасқан. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Бізге эфирімізге қонағымыз келді. Сіздермен таныстыра өтейін. Жұлдыз Сағынай, K7 Group құрылыс холдингінің кеңесшісі. Жұлдыз ханым, эфирімізге қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Неше сұрақтарға көшейік. K7 құрылыс холдингі туралы бізге толығырақ айтып кетсеңіз, және басқа құрылыс холдингтерінен қандай айырмашылықтар бар? Басқа құрылыс компанияларынан дегенше. Біздің компания бұл ипотекаға тиімді, және біздің тұрғындарымызға тиімді ипотекаға пәтер алу мүмкіндігі. Біз клиенттерімізге адалмыз, және де бізде КЖК гарантиясы болғандықтан біздің сатып алушыларымыз өздерінде, және біздің компаниямызда сенімді болуына әбден мүмкін. Түсінікті. Қазір қандай тұрғын үй кешені салынып жатыр, осыған тоқталып өтейікші. Класы қандай, орналасқан жері, осы туралы толығырақ мәлімет бере өтсеңіз. Бізде қазір салынып жатқаны Әлия тұрғын үй кешені. Әлия Молдағұлова даңғылығымен оңтүстік обезной трассаның қиылысында орналасқан микрорайон Алтын Орда шағын ауданы 49L. Класы бізде комфорт, автономды жылыту жүйесімен 5 қабатты үй. Осындай үйлерге қарау үшін, немесе тағы да сұрақтармен сіздерге байланысу үшін қандай мекен жайға бару керек, немесе қандай байланыс телефондар бар ма, немесе Инстаграм, әлеуметтік желілер деген сияқты? Инстаграм бізде K7 Group Ақтөбе парақшасы. Толық ақпарат үшін 700 нөміріне қоңырау шалады, немесе Ғазиза Жұбанова 13, және де Сәңкібай Батыр 249 халық кеңсесінің бірінші қабатында келіп толық ақпарат алып, консультация алып күтуіне болады. Енді K7 холдингтің артықшылықтарының бірі ипотекаға алу мүмкіндігі бар екен. Осы қандай ипотекалық бағдарламалармен жұмыс істеп жатырсыздар қазіргі уақытта? Біз Отбасы банкпен жұмыс жасап жатырмыз. Отбасы банк арқылы 50-50, 30-70 және отау наурыз бағдарламалары арқылы алуға болады. 50-50 мен 50% бастапқы жарнамен, 30-70 ол 30% бастапқы жарнамен, және отау наурыз бағдарламалары 20% бастапқы жарнамен алады. Сіздердегі баға енді қолайлы, 231 мың теңге кез келген қабаттағы пәтер деп жатыр екен. Осы туралы толық айтып берсеңіз. Иә, бізде отау наурыз бағдарламалары арқылы 231 мың теңге, ол бір шаршы метрдің бағасы. Қабатқа қарай бағасы өзгермейді. Және де ипотекалық бағдарламаларымен тиімді, және бір баға бізде қалады, өзгермейді. Қандай қабат болса да, иә? Иә, барлық қабатта бір баға. Түсінікті, өте қолайлы екен. Келесі кезекте қандай үйлер пайдалануға беріледі? Біз қазір екінші кезеңді эксплуатацияға беруге дайындалып жатырмыз. Эксплуатацияға берген кезде бізде ауланы абаттандыру, және де пәтерлерге біз жылыту жүйесін қондырамыз, кіреберіс есіктерін қондырамыз, және де терезелерімен ішкі коммуникациясын жүргізіп береміз пәтерлерді. Тек пәтерлер ғана емес, сонымен қатар абаттандыру мәселесімен де айналысасыздар, иә? Иә. Түсінікті. Ақтөбе жастары жобасы деп жатырмыз ғой қазір. Осы бойынша қандай жұмыстар жүргізілуде? Ақтөбе жастары бұл жаңа ипотекалық бағдарлама. 18 бен 35 жас аралығындағы жастар 10% бастапқы жарнамен пәтер алу мүмкіндігі бар. Және де бұған құқық қорғаушылары, медицина жұмыскерлері, және де гос органдары пәтер ала алады. Осы үйлердің сапасына нақтырақ тоқтала көтіңізші. Кейбір үйлер болады ғой, бірінші бөлмеде отырса, екінші жақта дауыс шығып жататын деген сияқты. Немесе тағы бір минустар көп қой енді. Осы жағынан, сапасы жағынан өзіңіздің компанияңыздың үйлерін айта өтсеңіз. Сапасы жағынан біз комфорт класты үйлер саламыз. Пәтерлер бізде бөлек орналасқан, ешқандай бір-біріне дыбыс деген сияқты ондай
минустары көрсетілмеген бізде. Міндетті түрде біз барлық коммуникациясын, барлық проводтарын дегендей жүргізіп, өткізіп береміз. Және де міндетті түрде техпаспорт жағынан, құжаттар жағынан көмек көрсетеміз клиенттерімізге. Ең сапалы жағынан барлық жағдай қамтамасыз етілген, иә? Түсінікті. Ең өтімді пәтерлер қандай пәтерлер? Үлкен квадратура, орташа, кіші? Қазіргі таңда бізде көбінесе қарастыратыны 2 және 3 бөлмелі пәтерлерді қарастырады. Бірақ бір бөлмелі пәтерлер ол ең бірінші алынып өтетін пәтерлер. Өйткені көбінесе жұрттар қарастыратыны 1 бөлме, 2 бөлме, 3 бөлме қазір ондай жоқ. Ал 2-3 бөлмелі пәтерді көбінесе таңдайды. Өйткені бізде қазір жас отбасылар көбеюде. Бір бөлмелі пәтер алу үшін жас отбасы қандай қадамдарға баруы тиіс? Қандай да бір алғы шарттары бар ма? Әрине, міндетті түрде отбасы банкінде шот ашу керек, ол шотты мүмкіндігінше толықтыру керек, және де зейнетақы тоқтамай жүруі тиіс зейнетақы. Зейнетақы қанша уақыт жүруі тиіс? Кем дегенде 6 ай. 6 ай, түсінікті. Сосын сіздердің салып жатқан үйлеріңіздің, пәтерлеріңіздің жобасы өте ыңғайлы екен, бір қарап өткен біз. Архитектор мамандардың шеберлігі көрініп тұр. Жалпы пәтерлердің жобалары қалай таңдалынады? Біз пәтердің жобасын арнайы дизайнерлермен жасаймыз. Көп көңіл бөлетініміз ол кең және жайлы пәтер болуы. Және де қазақ болғасын, біздің көбінесе таңдайтынымыз қонақ күтуге, қонақ бөлмесі кең болуы бізге плюс болып есептеледі. Осы уақытқа дейін Кесевен холдингі қанша тұрғын үй кешенін салды? Осы туралы бар ма мәлімет? Әрине, біз оның алдында Абырой деген тұрғын үй кешенін салғанбыз. Қазір Алияның бір үш корпусын біз алдыңғы жылы тапсырғанбыз. Енді тағы да үш корпусын осы жылы күзде тапсырамыз. Және де келесі жылға да бізде қарастырылған. Сонда бір жылда қанша үй салып үлгеріп жатырсыздар? Кем дегенде үш үй. Үш тұрғын үй кешені, иә? Жоқ, үш үй. Бір тұрғын үй кешенінде біз үш үй салып жатырмыз. Түсінікті. Жұлдыз Сағынай, негізі осы сұрақтар біздің ең маңызды, көрерменге қызықты деген сұрақтарды сізге қойдық. Егер өзіңіздің тарапыңыздан айтатын ақпаратыңыз болса, мархабат. Құрметті клиенттер, толық ақпарат үшін біз сіздерді Ғазиза Жұбанова 13 мекенжайы бойынша және Сәңкібай Батыр 249 мекенжайы бойынша сағат таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін күтеміз. Және де 700 номеріне хабарласып, өз консультацияларыңызды, өз сұрақтарыңызды қоюға болады. Меніңше барлығы қысқа нұсқа нақты болған сияқты. Эфирімізге келіп, уақытыңызды арнағаныңыз үшін көптен көп рахмет. Сізді тағы да эфирімізде күтеміз. Құрметті көрермен, біз эфирімізді одан ары жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, қайырлы таң дейміз. Эфирімізге тағы бір қонағымыз келіп қалды. Таныстыра өтейін. Айсын радиожурналистика мектебінің оқушылары Баймырза Ақсымбат және Тілеуова Амина және олардың ұстазы Гүлия Айтуғанова қонақта. Эфирімізге қош келдіңіздер. 25 тамыз күні Атырау қаласында өткен халықаралық Нұрлы Фест байқауынан жүлдері оралыпсыздар. Құтты болсын жеңістеріңіз. Байқау қалай өтті? Өздеріңізбен жайлап танысып отырып, осы әңгімені бастайықшы. Алдымен енді қайырлы таң баршаңызға, арайлыға батқан таң тек жақсылығына келсін. Әрине, біз үшін бұл байқау өте жемісті, жеңісті байқау болды. Алдымен кішкентай оқушыларыма сөз кезегін берсем. Ақсымбат, бастай ғой өзің. Байқау керемет өтті. Мен үш бақтың өлеңін оқыдым. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орынды алдым. Әрине, қобалжу болды. Мен де бірінші орын алдым, содан маған енді... Мен де бірінші орын алғандықтан мен сол не арқылы өзімнің ата-анама Айсын радио журналистика мектебіне бір өте қатты алғысым шексіз. Менің де оқыған өлеңім, арманым тіріл көзілген өлеңім. Өлеңді толық жаттау қиынға соқпады, бірақ... Қобалжу болды, иә, бәрібір. Әрине, сақтаным мұсы басады ғой. Ендеше қыздар, сіздерден шамалы үзінді сұрайтшы, бір шумақтан оқып бере аласыздар ма өлеңдеріңізден? Иә.
Мархабат. Үш бақытым Мұқағали Мақатаев. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Бәрекелді. Қалай бірінші орын бермейсің осындай өлеңнен кейін? Аха, мен айта ғой. Арманым тіріл көзілген. Баяғы бала кезімде, әкем бе, әлде өзім бе, әкелдік әппақ күшікті, ашпаған әлі көзінде. Өсірдің көңілін қалдырмай, мойнына қарғыз салдырмай, әл жуаз әппақ күшігім ақтазы болды қанжырдай. Тамаша. Енді осы оқушыларының сөздеріне сәл тұздық енгізіп жіберейін. Жалпы біз Атырау қаласына Нұрлы Фест халықаралық дәрежедегі байқауға барып келдік. Онда біздің 5 оқушымыз топ жарды. Жалпы бұл Нұрлы Фест байқауына негізінде 100-ден аса оқушы қатысқан болатын. Соның ішінен Ақтөбе қаласы бойынша Айсын радиожурналистика мектебі жалпы үздіктерді таныттық. Жалпы өзіміздің қандай дайындықпен келгенімізді барынша көрсеттік десем болады. Оның ішінде атап айтсам, Әжігері Еркеназ, Баймырза Ақсымбат, Әмина Тілеуова есімді оқушыларымыз бірінші орынды иемденді, Қайыржан Көркем есімді оқушымыз екінші орынды иемденді, және де бізде Үсен Құралай есімді оқушымыз бас жүлдені қанжығасына байлады. Сондай-ақ жетекшілер Асанов Аягөз және мен осындай үздік жетекші деген кубок және мақтау қағазына ие болдық. Жалпы айта кететін жайт, бұл жерде оқушылардың ең алдымен көпшілік алдында өзін ұстауы, яғни сахнада өлеңді мәнерлеп оқуына аса мән берілді, және де бұл жерде таңдап алынған өлеңнің, ақынның жалпы деңгейіне аса қатты мән берілді. Қазылар алқасының тарапынан бізге деген оң көзқарастарды біз өз аузымызбен естіп, кәдімгідей өте бір керемет күш алып келдік. Жалпы өте жемісті, жеңісті сапар болды деген келеді. Осынша оқушының арасынан жүлделі орын алуларыңызбен құттықтаймыз қыздар. Тоқтамаңыздар. Дәл осындай қалыптарыңызбен Ақтөбенің атын барша елге танытып, өздеріңіздің әсем дауыстарыңызбен бөле беріңіздер. Ендеше тағы сұрақ қояйыншы, Атырау сапары оқушылардың несімен есте қалды екен? Өздерің айтыңдаршы, несімен есте қалды? Ұнады ма жалпы сендерге? Атырау қаласы таза, әрі мәдениетті дамыған қала екен. Біз жайыққа бардық, қатты тіктікке бардық. Және де саябақтарды, кинотеатрларды аралап келдік. Бізде күшті, және де жақсы саяхат болды. Атырау мағанда өте қатты ұнады. Жарыстан кейін біз апайлармен араладық. Содан соң біз Атырау телерадиосына бардық. Журналист Сухия апай бізге телеарна студияларын көрсетті. Және де радио эфирлерді көрсетті. Және де микрофонда бағдарлама жүргіздік. Жалпы айта кетейін, біздің Айсын радиожурналистика мектебінен біз көптеген қалаларға саяхат жасадық. Оның ішінде әрине бізде басты мақсат байқауда топ жару. Сондай-ақ тек қана бұл оқушылар байқауға барып қана қоймайды. Сол жақтағы қала мәдениетімен танысады, жақсылап экскурсия жасатамыз. Бұл жерде экскурсия танымдық бағытта болады. Ең алдымен сол өңірдегі телерадио арналарды аралаймыз жақсылап тұрып, және журналистермен тілдесеміз. Және де айтып кеткенде, және Амин Ақсымбат, расымен де біз Атырау телерадио корпорациясына барған болатынбыз. Онда бізді Сұлқия апай көңіл жайып, құшақ жайып қарсы алды. Және журналистермен танысып, оқушыларға терең бір мотивациялық күш берді деп айтсам болады. Жалпы журналистер қандай болу керек, радиода сөйлеу үшін қандай іс-әрекеттер, қимыл-әрекеттер керек, жалпы қандай дағдылар деген секілді. Жалпы бұл танымдық экскурсия негізі айтып кеткенде мақсатымыз оқушыларға үйрету. Оқушыларға бір нәрсені болса да терең білгізу болып табылады. Түсінікті. Осындай экскурсиядан кейін кім болғыларың келеді? Сондай бір ой келді ме? Осы аға апаларым сияқты болғым келеді деген, немесе қандай үйірмелерге қатысып жүрсіңдер жалпы қазір? Осыдан бастайықшы. Мен қазір жаңадан домбыраға қатысып жүрмін. Менің негізгі арманым журналист болу. Мен кішкене кезімде теледидардан журналистерді көріп қызығатын едім. Және де маған сюжет, видео түсіргендер өте қатты ұнайды. Керемет. Ақсымбат, сен ше? Қандай үйірмеге қатысасың? Маған да радио журналистика қатты ұнады. Менің мақсатым тілге шешен болу, болашақта жұлдыз болғым келеді.
Және де тағы болашақта мен актриса болғанды, әйгілі атақты болғанды ұнататынмын. Өнерлерің өрге жүрсін, мақсаттарыңа, армандарыңа жете беріңдер. Осындай сендер сияқты пысық қыздар болғанда, ол армандарына ешқашан бас тартпаңдар. Кім журналист болам дейді, кім актриса болам дейді, өздерің қалуларыңа жетіңдер. Тілектеспіз сіздерге. Айсын радиожурналистика мектебінде негізі биылғы жылы қандай жаңалықтар болып жатыр? Осымен бөлісіңізші. Жалпы Айсын радиожурналистика мектебі ашылғанына 3 жыл болғанына қарамастан, бізде жетістіктер ауыз толтырып айтарлықтай десем болады. Жалпы бізде қазіргі таңда 4 филиал тұрақты түрде жұмыс жасайды. Оның ішінде Электрон, Нұр-Сити және Заречный және Батыс-Екіден біздер ашылған болатынбыз. Жалпы бізде бала саны 200-ге жуық бала оқиды, білім алады. Бұнда, яғни, мақала жазудың қырсыры, ораторлық шеберлік, көпшілік алдында сөйлеу, шешендік сөз өнері және де көркем сөз шеберлігі. Тағы да басқа көптеген бағыттар бойынша жалпы баланың ішіндегі талантын барынша ашуға тырысамыз. Біз енді мектепке алып келген ата-аналардың, яғни уәждері бойынша, ол кісілер айтады да, менің баламның осындай бір таланты бар еді. Осы бағыт бойынша, яғни шығармашылық жағынан баланы барынша ашуымыз керек. Өйткені ол бала бір дән сияқты да, дәнді еккеннен кейін ол гүлдері жапырақ секілді жайылу керек. Біз барынша жалпы осы тренерлер болып, барынша баланың мөлдіреген көзінен бір ұшқындарын көреміз, арман мақсаттарын көреміз, шығармашылық олардың ізденістерін алып шыққан жүректерін көреміз. Және сол кішкене ұшқынды біз әрі қарай сол самғатып биіктерге жарқыратып көрсеткіміз келеді. Жалпы біздің басты мақсатымыз мектептің балаларды барынша шығармашылық жағынан ашып жарыққа шығару. Ата-аналардың үкілеген үміттеріне біз барынша жалпы мүмкіндік сыйлаймыз және де үміттерін ақтаймыз деген ойдамыз. Қазіргі таңда да бізде балалар көптеп келіп жатыр. Журналист болам деген оқушылар бар, атап айтып кетсек, бізде биылғы оқу жылында үш оқушымыз, екеуі Астана қаласына, Еуразия ұлттық университетіне, біреуі Қазақ ұлттық университетіне журналистика факультетіне грантқа түсті. Олар да тыңғылықты дайындалды. Біз өте қуаныштымыз. Шақшыда отырмады. Мен де тамағымды. Тағы не айту болады дейсіз ба? Так, продолжим. Я осындай Айсын радиожурналистика мектебінің қаламызда бар екен, біз білеміз, бірақ көрермендерге ақпарат бере өтіңізші, сіздермен байланысу үшін қандай да бір әлеуметтік желіге шығу керек па, байланыс нөмірі бар ма, немесе жаңағы Батыс екі ауданында дедіңіз де, тағы бір нүктелерде өздеріңіз ашылып жатыр екенсіздер, осы туралы толығырақ айтып кетсеңіз. Қазіргі таңда енді әрине бірі біліп, бірі білмес, өйткені жалпы Ақтөбе қаласы бойынша мектептер өте көп, саны бар, сапасы жоқ деген секілді. Дей тұрғанмен біз барынша сапасына жұмыс жасауға өте қатты тырысамыз. Бізде жаңа оқу жылында өте қалай айтсақ болады, жалпы журналистика бағыты бойынша мына университет қабырғасындағы жүйелі оқушыларды оқытатын жалпы жоспар енгізілді оқу сабағына. Сондықтан да жалпы бұл жерде барлық болашақ журналистерге құлақ қағыс еткім келеді. Мектепке келіңіздер, барынша шығармашылық қабілеттеріңізді дамытыңыздар деген келеді. Енді байланыс бойынша Айсын мектебі деген инстаграмда біздің әлеуметтік желіміз 24-7 сағат бойы жұмыс жасайды. Сонда байланысы болады, немесе менің номеріме директорымыз Айсын Байтақоваға тікелей байланысқа шықса болады. Бізде орындар бар. Түсінікті. Не шектеу бар ма сіздерде оқушыларға деген? Немесе бірінші сыныптан жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, грантқа түсті журналистикаға деп, 11-ші сыныпқа дейін өздеріңіз жаттықтырасыздар, иә? Бізде жалпы 8 жастан бастап қабылдаймыз балаларды. Оларды әртүрлі топқа бөлеміз. Бұл жерде деңгейлер әртүрлі. Жалпы негізі шектеу дегенде енді ата-аналар жаңағыда айтып кеткенде бір үкілеген үмітімен алып келеді ғой. Сондықтан да балалардың бетін қақпай, керісінше оларды дамытуға тырысамыз. Мәселен, біздің мектепте инклюзивті балаларда білім алады. Одан кейін ырға, тілі келмейтін, мына ерін жақ қатысына қатысты мәселелері бар, дыбысты анық айта алмайтын, сондай бір өте қатты ұяң балалар келеді.
барынша біз оларды керісінше дамытуға тырысамыз, шектеу қоймауға тырысамыз. Әрине, ол келген сәттен бастап бірден нәтиже беру мүмкін емес. Біз ата-аналарға оны түсіндіреміз. Нәтижені сіз бір жылдан кейін көре аласыз. Өткен үш айда ол бірден бала жаңағыдай қалай айтсам болады, жарық жұлдыз болып кетпейді, бірден бала сайрап кетпейді. Оған да уақыт керек. Мен үнемі оқушыларға айтам, біз жалпы тренерлер, ұстаздар қауымы 70% негізі балаға өзіне байланысты, 30% біздерге байланысты. Өткені баланың өзінде құлшыныс болу керек. Мен алып кетем, мен жасайым, мен осылай талпынам деген секілді. Қалай айтсақ болады, шектеулер әрине, шектеулер бар дейтұрғанмен. Бізде мәселен мынадай жағдайлар болды, оқушылар үйірмелері көп болып кететті, жаңадай ата-аналар домбыраға, фортепианоға, ағылшынға деп жүктеп тастағаннан кейін бала өте ауыр тиеді. Бала өзінің қабілетін білмейді, мен қай мамандықты таңдаймын, қай жаққа қабілетім терең дегенді бала сараптай алмайды, сұрыптай алмайды, бірақ ата-ана оны мәжбүрлі түрде тіркеп қояды үйірмелерге. Сондай қиыншылықпен бізде оқушылар тіпті келмей кеткен кездер болды. Бірақ телефон шалып сұраған кезде мен апа үйірмелерден қолым босамай жүр деп айтады. Сондай жағдайда біз егер де екі апта бойы сабаққа келмей жатса, біз оқудан шығар жібереміз мектептен. Сондай бір бізде талап ережелер бар. Сонда. Оны өздеріңізге хабарласу арқылы сосында нақтылай жатар. Егер әрине көрермендер жанын Айсын радио мектебіне барам деушілер болса, осы жаңа айтылып кеткен байланыс телефондарына, әлеуметтік желілерге хабарлассаңыздар болады. Ақсымбат, Амина, осындай жеңістеріңіз көп болсын. Күшті медальдарыңызды, дипломдарыңызды көріп отырмын, қоржындарыңыз тола берсін. Сізде де тағы да эфирімізде күтеміз. Қымбат Гүлия ханым, сізге де ақпарат беріп, келіп бөліскеніңізге, уақыттарыңызды арнағандарыңызға көптен көп рахмет. Осымен сіздермен қоштаспаймыз, тағы да эфирімізде күтеміз, тағы да бір мәрте айтып өтейін. Ендеше, құрметті көрермен, өздеріңізбен одан арғы эфирімізді жалғастыратын боламыз, арнамыздан алыстамаңыздар. Бізбен бірге болған құрметті көрермен, бір сағат көлемінде өздеріңізбен бірге болған Ақбота Мұхамбетәлі сіздермен келесі эфирде жүздескенше. Қоштаспаймыз, аман сау болыңыздар.